Медицина тақырыбын жалғастырайық. Қарағанды қаласының перзентханасында бір күнде орта есеппен 10-нан астам жүкті әйел аман-есен босанады. Бұл жылына 4200-дей сәби дүниеге келеді деген сөз. Алайда экологияның нашарлығынан бала туу саны азайып барады дейді акушер-гинеколог Қарлығаш Майжақанова. Маманның денсаулық сақтау саласында жұмыс істеп жүргеніне 34 жыл болған. Медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында жоғары білікті дәрігердің бір күндік жұмысымен арнамыздың тілшісі танысып қайтты. Осыдан 12 жыл бұрын менің балым тазы сол кезде босандырып алған. Мен тағы да қызымды босандыруға бұл сөзін болына түстім. Көп-көп рахмет, денсаулығыңыз мықты болсын сізге. Осындай көп қуаныштарға иеленіп жүрміз. Акушер-гинеколог дәрігер Қарлығаш Майжақанова жас аналар қауымынан жылы лебіздерді көп естейді. Әріптестерінің айтуынша білікті маманға әрқашан сұраныс көп. Өзінің еңбек жолын Сәтбаев қаласынан бастаған ол Қарағанды қаласының перзентханасында 30 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Мен барлық бөлімдерде жұмыс істеп көрдім, алайда бәрінен перзентхана бөлімі жақын болды. Сол жерде 10 жыл еңбек еттім. Бұл нағыз қайнап тұрған жұмыс ошағы. Себебі біз тек өзіміз үшін ғана емес, ана мен сәбиге де жауаптымыз. Олардың бар жағдайын жасау біздің міндет. Аналар үшін 9 ай бойы құрсағында нәресте көтеру оңай емес қой. Екінші физиологиялық бөлімнің меңгерушісі сағат таңғы 8-ден бастап жұмыс орнында отырады. Қарлығаш Майжақанова 70 жаста және бүгінде зейнетке шыққан. Соған қарамастан еңбек етуден жалыққан емес. Осы айда акушер-гинеколог 7 рет кезекшілікке шығады. Мұндай жұмыс тәртібіне үйреніп қалдым дейді ол. Қарлығаш Сәбитқызы біздің тілшімізге табысты болудың құпиясымен бөлісті. Секрет нашего успеха в том, что надо любить свою работу и любить пациентов, с которыми ты работаешь. Жаңабек Наров, Дина Абдығалиева, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.